Ирак армиясы мен күрттер Мосул қаласын қайтаруға әзірленіп жатыр. Ауқымды әскери операция сәуір-мамыр айларында басталуы мүмкін. Айта кетсек, 1 миллиондай тұрғыны бар Мосулды Ислам мемлекеті ұйымы былтыр маусымда басып алды. Қазір бұл қаланы шамамен 1-2 мыңдай экстремист бақылап отыр. Оларды көне шаһардан ығыстыруға 20-25 мың жауынгер жұмылдырылуы мүмкін. Мұндай болжамды Құрама Штаттардың орталық қолбасшылығы жариялады. Ал Түркия мен ақш Сирияда көтерілісшілер армиясын құру келісіміне қол қойды. Оған сәйкес Пентагон сириялық оппозиционерлерді соғысқа үйретуге 400-дей маман мен техника бөлмек. Жаттығулар Түркия, Сауд Арабиясы және Катарда өтуі мүмкін. Осы дайындыққа қатысқан 15 мыңдай адам Ислам мемлекетімен күресетін болады. Ал Associated Press-тің хабарлауынша, бұл қарулы топ жетекшілерінің арасында араздық күшейіп, жақында өзбекстандық және шешенстандық содырлар арасында қақтығыс болған. Агенттіктің өзге бір мәліметіне қарағанда, Ислам мемлекетінің іс-әрекетінен түңіліп, еліне қашпақ болған шетелдік жихадшылар өлтіріліп жатыр.